2023 жыл тек экономикалық дағдарыстар мен соғыстармен ғана есте қалмады. Позитивтілікке да орын болды. Жапониядан бастайық. Онда жыл басында дәстүр бойынша мұзды суға шомылу рәсім өтті. Жапондықтар жанды осылай тазартып, денені сауықтыруға болады деп санайды. Оңтүстік Африканың жүзімдіктерінде жәндіктер мен ұлулармен күресу үшін үнді жүгіруші тұқымының қызықты үйректердің алаңқайға жіберуге шешім қабылдаған. Олар зиянкестерді тегін түрде және қуана-қуана жейді. Бұл бір Британдық вундеркинд Тедди Хопс. Ол 3 жасында IQ деңгейі жоғары адамдарды қамтайтын Менса қоғамның ең жас мүшесі атанды. 2 жасында баланың өзі оқуды үйренген. Ол сондай-ақ 7 тілде, соның ішінде Қытай тілінде 100-ге дейін санайды. Ал бұл кениялық азаматша Найробидің шетіндегі үйінде ол 600 үй жануарларын қоныстандырды. Бұл 27 жыл бойы сүйіктісінің оралуын күткен отставкадағы теңіз жаяу әскері. Жыл сайын Валентин күні Эстебан Перес пальто киіп Мексиканың Нуэва Ларедо қаласындағы бір қиылысқа гүлдермен келеді. Ол 1996 жылы танысқан Сесилияны күтеді. Бірақ ол әлі күнге дейін келген жоқ. Ал бұл жасылбақ қоқыс алаңында өседі. Оны угандалық Джеймс Катиба жасаған. Ол өз туындысын қалқымалы арал деп атады. Онда тіпті мейрамхана жұмыс істейді. Итальяндық Помпейде Шаги көп шабатын машиналар партиясы жұмыс істейді. 150 қой ежелгі ғимараттар мен қирандыларды өсімдіктердің жойылуынан қорғайды. Ал Бельгия астанасында Тедди Айу клиникасы пайда болды. Мұнда балалар ауруханаға барудан, қорқудан арылу үшін арнайы сабақтар өткізіледі. Ұлыбританияда мысық қант диабетімен ауыратын иесінің өмірін сақтап қалды. Ол ауырған кезде әйелдің күйеуінің назарын аударған. Ал Мексиканың Атумба қаласында жыл сайынғы есек мерекесі өтті. Олар соңғы 60 жыл ішінде тауарларды тасымалдауға көмектескен үшін құрметке ие болды. Токио университетінде студенттерге күлімсіреу сабақтары енгізілді. Пандемия мен бетперде келген кезде адамдар мұны ұмытып кеткен екен. Испанияда ауруға байланысты қолдары мен аяқтарын жоғалтқан 18 жастағы серфингші толқындарды бағындырып, адамдарды ешбір жағдайда берілмеуге шабыттандырады. Ал Боснияда 11 жасар Эсма Барби қуыршақтарына дәстүрлі киім тігумен танымал болды. Ұлыбританияда 102 жасар қария 85 метрлік аурухана ғимаратының төбесіне көтеріліп, қайырымдылық үшін арқанмен төмен түсті. Үндістанда 92 жастағы Салиман атақты бола түсті. Ол өмір бойы оқи да жаза да алмады. Енді ол олқылықтарын орнын толтырып, мектеп бітіруді шешкен. Филиппин астанасындағы қарбалас жолдардың бірінде билетін Санта-Клаус реттеуші пайда болды. Рас, ол мұны тек көңіл көтеру үшін жасайды. Мұнда көлікті бағдаршам басқарады. Италия полициясы қуатты сәнді кроссоверді сыйға тартты. Бұл органдар мен дәрі-дәрмектерді тасымалдауға арналған Lamborghini Urus Performante. Ол келесі жылдан бастап жұмыс істей бастайды. Көлікті Lamborghini компаниясының басшысы Стефан Винкельман тапсырды. Рәсім Римдегі ішкі істер министрлігі ғимаратының жанында өтті. Бұл Lamborghini Urus Performante негізгі нұсқамен салыстырғанда ол төмен, кеңірек және жеңіл. Автокөлік жол полициясының жабдықтарымен жабдықталған. Сонымен қатар онда органдарды тасымалдауға арналған барлық жабдықтар бар. 666 ат күші бар кроссовер 3,3 секундта 100-ге дейін жетеді. Максималды жылдамдық сағатына 306 шақырым. Урус органдарды тасымалдау үшін пайдаланатын 2 Huracan суперкарына қосылады және итальяндық полиция паркіндегі 6-шы Lamborghini аталады. Lamborghini мен полицияның ынтымақтастығы 20 жылға созылады. Бұл көліктер тек арнайы қызметтерді пайдаланады. Машиналар органдарды тасымалдауға арналған жабдықтармен жабдықталған, сондықтан мұндай көлік өмірді сақтауға қызмет етеді. 2004 жылдан бастап Lamborghini суперкарлары органдарды 242 рет тасымалдады. Сондай-ақ автокөліктер жолдарда жедел көмек көрсету үшін 380-нен астам рет қолданылған. Мәселен, соңғы рет органдарды жедел тасымалдау өткен жылдың ақпан айында жүргізілді. Полицейлер Л'Акуиладан Туринге бүйрек жеткізу үшін 4 сағат 45 минутта 700 шақырым жол жүрді. 57 жасар науқас оны уақытында алды. Спорттық машиналар сонымен қатар қауіпсіз жүргізу мәдениетін таратуға арналған ақпараттық іс-шараларға қатысады. Ресейде тауық жұмыртқасының бағасының өсуін тежеу жоспарланып отыр. Ол үшін 1 қаңтардан бастап билік шетелдерден әкелетін осы өнімге баж салығын жарты жылға алып тастайды. Қазір импорттаушылар жұмыртқа құнының 15% төлейді. Жаңа шараларға сәйкес Ресейге 1,2 миллиард жұмыртқа әкелуге бажсыз рұқсат етіледі. Экономикалық даму министрлігі бұл ішкі нарықты теңестіруге және ұсыныстың өсуін қамтамасыз етуге көмектеседі деп мәлімдеді. Ресейде өткен жылы жұмыртқа бағасы шамамен 45% өсті. Сонымен қатар кейбір супермаркеттерде бұл өнім
өнім жетіспейді, ал кейбір жерлерде сөрелер бос қалды. Сонда яқы жеке дүкендер жұмыртқа сатып алуға шектеулері енгізе бастады. Неделю не было. Бір апта дүкендерде болған жоқ, бірақ бұған дейін ол көп қымбаттады. Мен ойымша 20% қымбаттады. Одан кем емес. Я думаю, на сколько, 20%, не меньше. Ну, рублей на... Жұмыртқаның кейбір түрлері 30-40 рубльге қымбаттады. Менің жұбайым кеше дүкенде 92 рубльге сатып алды, ал басқаларында олар 130-120 рубль тұрды. А в других они, например, 100, под 130 уже где-то, 120 были. Ну, поэтому, ну, что делать? Ничего страшного, я считаю, нет в этом для меня. Здесь сказали, что не завезли. Олар мұнда келмегендерін айтты. Біз жай ғана сұрадық, бірақ әрине жұмыртқаны сатып алуға болады. Құс дүкендерден жұмыртқа сатып алуға болады. Сондықтан ол мүлдем жоғалып кеткен нәрсе емес. Әдетте Ресейде жұмыртқалар тамыз бен сәуір аралығында бағаланады. Бұл сұраныстың маусымдық өсуіне байланысты. Биылғы жылы бағалар әдеттегіден әлдеқайда өсті. Әзербайжаннан тауық жұмыртқасын жеткізу осы аптада басталуы керек. Жақында Түркияда жұмыртқа әкеле бастайды. Басқа елдерден де жеткізілім күтілуде. Әлем елдері қазба отынынан жаһандық ауысуға және энергияны пайдаланудың жоғары шектеулеріне келісті. Олар сондай-ақ кедей елдерге CO2 шығарындыларынан келтірілген залалдың орнын толтыратын жаңа қорды мақұлдады. Келісім мұнайға бай Біріккен Араб Әмірліктерінде өткен Біріккен Ұлттар Ұйымы климаттық саммитінде екі апталық келіссөздердің нәтижесі болды. Келісімді 200-ге жуық елдің өкілдері бірауыздан қабылдады. Біріккен Ұлттар Ұйымы мұны бетбұрыс деп атады. Алайда сыншылар дабыл қағуда. Олардың айтуынша, келісім бейбітшілік экономикаларына қауіп төндіреді. Сонымен бірге олар бостандықтардан нұқсан келтіреді және қоршаған ортаға еш пайда жасамайды. Жаһандық жылыну және экология туралы Климат Депот жаңалықтар порталының редакторы Марк Марана мұндай шектеулерге жол берілмейтінін айтады. Оның айтуынша, бұл дәйек сөз тоқтатуды қажет ететін кеңестік стильдегі орталықтандырылған жоспарлау. Марана COP28-ге қатысты және 20 жылға жуық уақыт бойы осы іс-шаралардың тұрақты қатысушысы атанды. Оның айтуынша, адамзат көмірсутек энергиясын пайдалануды тоқтатуы мүмкін деген идея жай ғана ақылға қонымсыз. Ол сондай-ақ Біріккен Ұлттар Ұйымы келісімі климатқа көмектеспейді деп болжайды. Сонымен қатар көптеген сарапшылар Ресей, Қытай және Араб үкіметтері дәстүрлі энергия көздерін пайдалануды шектемейтін сияқты. Марананың айтуынша, Қытай аптасына 2 жылдамдықпен жаңа көмір электростанцияларын салып жатыр, ал Үндістан 2030 жылға қарай көмір паркін 25% арттырады деп күтілуде. Ғылым 2030 жылға қарай CO2 шығарындыларын 43% азайтуды талап етеді. Бұл планетадағы температураның Цельсий бойынша 1,5 градусқа көтерілуін тежейді. Компьютерлік модельдерге негізделген бұл болжамдар ғалымдар мен сарапшылардың сенімсіздігіне байланысты ұзақ уақыт бойы қатты сынға ұшырады. Сонымен қатар олар бүкіл климаттық процестің негізі болып табылады. Бүкіл Шырша орманы Чикагодағы ғылым және өнеркәсіп мұражайында көпшілікке ұсынылды. Орталық орын биіктігі 15 метр болатын Шырша. Қалғандары мұражай залдарында орналасқан. Барлығы 27 Шырша шамдармен жарқырауда. Олар әртүрлі елдердің дәстүрлерімен безендірілген. Әр қайсының жанында қысқаша сипаттама бар. Мен үшін бұл экспозиция өте ерекше, өйткені сіз оны ғылыми мұражайда көресіз деп ойламайсыз. Барлығы 1942 жылы соғыс кезінде басталды. Содан кейін мұражайға сол кездегі өмірге аздап жеңілдікпен бақыт әкелу үшін әртүрлі қауымдастықтардың адамдары келді. 1942 жылы көрме үшін бір ағаш пайдаланылды. Күн сайын ол екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Америкамен қатар соғысқан одақтас елдердің дәстүрлерін бейнелеу үшін қайта безендірілді. Рождестволық әшекейлер 12 күн бойын өзгерді. Кейінірек шыршалар көп болды. Оларды әлі де әртүрлі ұлт өкілдері безендіреді. Мұражай қонақтары Аустрия, Чехия, Румыния, Франция және басқа да көптеген елдердің мәдениетімен таныса алады. Бұл көрменің керемет жері, бұл біздің бәріміздің қаншалықты ұқсас екенімізді көрсетеді. Дегенмен біздің уақытымызда арамызда кейбір айырмашылықтар болуы мүмкін. Биылғы көрме қарға арналған. Әр жарты сағат сайын мұражайда жасанды қар ұшқындары ұша бастайды. Мұнда жыл сайын керемет көрініс пайда болады. Мен мұнда көптеген жылдар бойы келемін, бірақ шыршалар әлі де сүйкімді және оларда әрқашан таңғажайып нәрсе болады. Мен әр ел туралы оқығанды ұнатамын. Сіз әрқашан жаңа нәрсені үйренесіз. Бұл керемет, жай ғана қызықты. Адамдар дизайнға көптеген идеялармен күш жұмсады. Шырша көрмесі 7 қаңтарға дейін жалғасады.
Токжок аралында жасөспүрүм агайынды Ансон Хан мен Ансон Али бейсбол ойнауда үйренеді. Олардың үйі Оңтүстік Корея материгінде шамамен 400 шақырым жерде орналасқан. Олар жабылу алдында тұрған жергілікті орта мектеп құрған команданың құрамына кірді. Аралдың халқы тез қартаяды, сондықтан олар жас қанды тартудың жолын ойлап тапты. Мен мұнда ағаммен келдім, өйткені мұнда көптеген мүмкіндіктер бар. Егер мен мұнда көп жұмыс жасасам, негізгі ойыншы бола аламын. Егер олар сол бағытта жүрсе, мен кәсіби бейсбол ойыншысы атанамын. Бұл жерде ештеңе жоқ. Бізде тек алаң бар, доп және бейсбол бар. Бұл өте ішпыстырарлық болуы мүмкін, бірақ менің ойымша бұл мақсатқа назар аударуға көмектеседі. Өткен ғасырдың 50-ші жылдарында аралда 12 мың адам өмір сүрді. Бүгін олардан тек 1800 адам қалды. Бізде мектеп оқушылары болғанына қуаныштымыз. Көбірек оқушылар келгенде әлде қайда жақсы болар түсер еді. Өйткені біз жастардың азайып бара жатқанына алаңдаймыз. Команда 2022 жылы құрылды. Алдымен оның құрамында 28 спортшы болды. Енді тағы 13-і қосылды. Кейбір қарттар бізді түсінбейді және біз неліктен құрлықтан балаларда келіп олар үшін төлеуіміз керек деп сұрайды. Мен бұл біздің мектепті жабудан сақтайды, сонымен қатар аралды дамытуға көмектеседі деп түсіндірдім. Оңтүстік Кореядағы бейсбол ең танымал спорт түрлерінің бірі болып саналады. Корея бейсбол лигасында 10 кәсіби команда бар. Робот таяшыларынан бастап гуманоидтарға дейін және операция жасау үшін құрастырылған роботтар бар. Технология және роботы техника әлемі 2023 жылы адамдардың өмірін қалай өзгертті. Пандемиядан кейін ақштағы көптеген ауруханалар медбикелердің жетіспеушілігінен зардап шекті, бірақ Чикагода бұл мәселені шешкен секілді. Ауруханалардың бірінде екі робот көмекшісі жұмыс істей бастады. Үзіліс тек зарядтау үшін жасалды. Кувейттегі бұл мейрамханада Кан атты робот таяшы пайда болды. Ол тапсырыстарды қабылдауды немесе науаны үстелге қоюды білмейді, бірақ тағамды дұрыс жерге жеткізеді. Қой еті, рисотто немесе макарон қосылған тұшпара керек пе? Загребтегі бұл ерекше мейрамханада ұзақ күтудің қажеті жоқ. Мұнда барлық тағамды робот аспаздары дайындайды. Бұл әлемдегі осындай сипаттамаға ие алғашқы мейрамхана. Сүйісуге арналған ерні бар құрылғыны Қытай университетінің бір топ түлектері құрған. Ол телефонға қосылады. Олар мұндай сәл оғаш көрінетін құрылғы алыс қашықтықтағы қарым-қатынасты сақтайтындар арасында танымал болады деп шешті. Boston Dynamics компаниясының спот роботы робот-иті қазір Париж метросының жұмысшыларына көмектесуде. Ол бүгінде штатқа қабылданды. Өткені учаскелерге кіру қиын және қауіпті бола түсті. Ал бұл робот бидай немесе арпа дәндерінің үстінен суда жүзіп бара жатқандай сырғанайды. Эдинбург стартапы сүрлемде немесе ангарда, сондай ақ астық қалыңдығында не болып жатқанын көрсететін екі робот жасады. Бұл адамдарды қауіпті жұмыстан босатады. Перудегі епті робот Амазонка жаңбырлы ормандарын қалпына келтіруге көмектеседі. Бұл таңғы уақытта 600 тұқым отырғыза алады. Робот акуласы Лондонның өзендері мен каналдарындағы қоқыстарды жейді. Бір күнде ол жарты тонна қалқымалы қоқысты жинай алады. Ал ақшта құстарды зерттеуге ұшқышсыз ұшатын робот көмектеседі. Оның құстан еш айырмашылығы жоқ. Сюбейм Индастрис стартапынан биіктігі 4,5 метр болатын жапондық алып роботты апаттар кезінде көмек көрсету кезінде сондай ғарышта жұмыс істеу үшін пайдаланғысы келеді. Сондай ақ роботтар медицинаға көбірек енгізілді. Германияда таразы бар робот хирург қан кетуді тоқтатуды немесе дененің ішіндегі жараны емдеуді үйренеді. Пангалин жануары оны жасауға шабыттандырды. Ал Аустралияда робот 3D принтері зақымдалған мүшелер мен тамырлар биоматериалды пайдаланып дененің ішіне басып шығарады. Ұлыбританияда шатыр түріндегі хирург робот қатерлі ісіктерді жою операцияларын өзгертеді. Ал американдық хирургиялық робот ісіктерді жою үшін магниттерді қолданады.